Бейл елде 10 креативті орталық хаб ашылды. Сонымен қатар креативті индустрия субъектілеріне арнайы салық режим енгізілді. Бұл жайында бүгін президент қабылдауында болған мәдениет және ақпарат министрі Аида Балаева айтты. Сонымен қатар ведомство жетекшісі бұл алғаш рет қазақ өнер әлемге әйгілі арт алаңдарда атап айтқанда Венецияда Еме Азия өнер музейінде таныстырылған жеткізді. Ал Қазақстанның баспа өнімдері Франкфурт кітап жәрмеңкесінде көрсетілді. Бұдан бөлек министрліктің заң жобаларын әзірлеу бағытында атқарған жұмысы туралы баяндалды. Атап айтқанда, Бұл елімізде журналистердің мәртебесін арттыруды көздейтін жаңа бақ туралы заң қабылданды. Қазақ фильм киностудиясын тікелей қаржыландыруды қарастыратын заңнамалық өзгерістер парламент қарауына ұсынылды. Кездесу соңында президент келесі жылы өтетін Қазақстан халық ассамблеясының 30 жылдығы, ұлы жеңістің 80 жылдығы, әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшыларының съезі секілді мерейтойлық әрі маңызды іс-шараларға дайындық барысын жіті бақылауға алуды тапсырды. 2025 жыл идеологиялық тұрғыда ерекше атаулы жыл болайын деп тұр. Тарихи маңызы зор бірнеше мерейлі даталар бар. Осыған орай бүгін мен мемлекет басшысына дайындық барысын баяндап, атап айтқанда Қазақстан халқы ассамблеясының 30 жылдығы мен әлемдік діндер съезді ұлы жеңістің 80 жылдығына орай арнайы жобалармен таныстырдым. Президент тиісті жаңа ұсыныстар мен тапсырмалар жүктеді.